армысыздар иби компаниясын эфирінде айтарым бар бағдарламасыз. студияда альфия Умарва. мемлекет басшысы өз жолдауында қазақстанда алтыншы қазан күні жалпы республикалық референдум өтетінін мәлімдеді онда тек атом электростанциясының құрылысы жайлы әр азамат өз таңдауын жасауы керек бүгін біздің студиямызға қоған белсендісі данияр жұмаділов келіп отыр арнамыздан ауыспаңыздар сәлеметсіз бе студиямызға қош келдіңіз қош көрдік жалпы президент осы жылғы өз жолдауында өзекті мәселелердің біріне тоқталып елімізде атом электр станциясының құрылысы бойынша референдум өтетінің жариялаған болатын бұл ретте айта кетсеңіз атом электростанциясы станциясы салынған соң еліміздегі энергия тапшылығы мәселесі өз шешімін табады ма өз ойыңызбен бөлісе сөз кезегі өзіңізде ә, жалпы атом электр салудағы басты мақсаттардың бірі сол энергия тапшылығының мәселесін шешу қазір елімізде энергия тапшылығы үш пайызды құрап отыр жыл сайын яғни үш пайызға өсіп келе жатыр әрине аллаға шүкір қазақстан халқының саны да өсіп келеді 20 миллионнан астық Ә, жыл сайын бізде әрбір қала әрбір өңірде жаңа өндіріс орындары пайда болып жатыр ә, жаңа нысандар жаңа құрылыс алаңдары пайда болып жатыр оның барлығы бізге қосымша электр энергиясын талап ететін дүние сондықтан да бізде энергия тапшылығы күрделі деңгейге дейін жетеді алдағы жылдары ә, енді атом электростанциясы осы мәселені оң шешудің бір бағыты ә, міндетті түрде бұл ә, жақсы әсерін тигізетіні сөзсіз өйткені ә, жаңа қуат ә, баламалы қуат көзі десе де мамандардың айтуынша бізге жалпы қазақстан өңіріне жалғыз бір ғана атом станциясы жеткіліксіз бірақ қазіргі біздің қолға алып жатқан халықтың талқысына салып жатқан дүние осының өзі де әзірге оң шешімін қабылдаса алдағы уақытта біз энергия тапшылығы мәселесінде ілгері жылжуға мүмкіндігіміз бар енді өзіңіз айтып өттіңіз ғой бұл бір жолдарының бірі деп атом электростанциясы. Енді тәуелсіздік алғаннан бері қазақстан республикасы бұл мәселе жылдар бойы көтеріліп келе жатқан сұрақ болды өзекті иә ендігі кезекте альтернативті яғни балама нұсқаларын алып қарасақ мысалы біз қазір көмір қолданамыз газ бар деген сияқты осы нұсқаларды неліктен қарастырып жатқан жоқпыз қарастырып жатпағанда қазір біз онысыз да көмір мен газбен ғана өндіріп отырған жағдайдамыз көпшілігі жалпы қазақстан бойынша өндірілетін энергия, энергиясының жетпіс пайызын біз көмір жағу арқылы өндіреміз енді ә, шикізат көзі мәңгілік емес көмір де мәңгілік емес өздеріңіз білесіздер Ә, тағы да сол мамандардың айтуынша бізде көмір қорыныңда, газ ә, қорының алдағы жылдарда ә, таусылмаса да түбі көрінетіндей деңгейге жетеді бұл енді алдағы ондаған жылдардың де, ә, белесіндегі дүние ә, онымен қоса көмір жағудан газ жағудан экология келетін әсер өте зор орасан зор біз онсыз ә, экологиям да экологиямыз соншалықты бір жақсы деңгейде емес біз қазір түтінмен демалып отырған жағдайдамыз газға да қатысты дәл солай бұдан бөлек екі ә, мың жылға дейін біз халықаралық ә, арна ұйымдармен келісімге келген болатынбыз қазақстан біз 2060 жылға дейін ә, көмірдің үлесін азайтуға міндеттіміз осындай халықаралық ә, деңгейде осындай өзімізге жүктеме алдық осының барлығы бізді жаңа энергия көзін табуға итермелейді енді балама энергия көзі дегенде біз мынау жел ә, күн сәулесі арқылы алатын энергия көзінде айтамыз ғой қазір ол ә, ә, бізде 6 пайыздан астам ә, деңгейге жетті біз қазір күннен желден осындай деңгейде энергия ала аламыз бірақ өкінішке қарай бұл өте бір тұрақсыз Әлі энергия көзі болып табылады өйткені ол ауа райына байланысты көп жағдайда Желде желде біз қалағандай тұрақты соқпайды күнде біз қалағандай тұрақты түспейді деген сияқты қарапайым тілмен айтсақ сондықтан да бізге тұрақты энергия көзі аса маңызды бұл ретте атом электрстанциясын салу мәселесін қозғалғандағы да осы А жалпы атом электростанциясының экологияға кері әсері болмайды жәлі ә, бін, бірақ, ә, осы жаңғы, ма осы жайлы токелсе мен эколог емеспін бірақ осы жаңағы мына референдум басталар алдында эколог ә, ә, мамандармен осы иә ядролық ә, ғылым саласында еңбек етіп жатқан арнайы мамандармен жүздесіп ә, пікірлерін алдық Ұм, олардың айтуынша жалпы экологияға келтіретін зиян көлемі 0.1%-дан төмен ә, бұл енді қазіргі біздің мына көмір жағып отырғаннан салыстырғанда жермен көктей айырмашылық енді ә, мәселе мынада біз қазір заман дамып келе жатыр технологияның дамыған заманы ә, әрине біз тозығы жеткен электростанция салмайтынымыз анық ә, жалпы әлемде электро, атом электростанциясының станциясының төрт деңгейі бар екен төртінші ә, деңгейлі ол ең озық деңгей деп есептеледі ал біз қазақстанға салғалы жатқан салуды қарастырып жатқан ол үш плюс деңгейіндегі атом электр станциясы яғни ә, қауіпсіздік шаралары да және экологиялық тұрғыдан ә, жаңағы ә, экологиялық тұрғыдан қауіпсіздік шарасы өте жоғары деңгейде қарастырылған деп есептеледі жалпы әлем бойынша алатын болсақ қазір ә, дамыған елдердің көпшілігінде атом электростанциясы станциясы көп деп де де білесіз бұл ретте америка құрама штаттары көш бастап тұр жүзге жуық атом электростанциясы жұмыс істейді ә, біздің ә, қазақстанның бір облысымен ғана жаңағы алмағы ә, сәйкес келетін францияның өзінде ә, елуден астам электростанциясы бар ұлыбританияда ә, бар Ә, мен ә, осы тақырыпқа ұм, зерделей келе сараптай келе мына ұлыбританиялық мамандардың бір пікіріне жүздестім ә, мына қауіпсіздік төңірегінде ғой ә, олар айтады атом электростанциясынан біздің жұртшылық енді бір радиация тарайды деп қорқады ғой атом электростанциясынан тарайтын радиацияның деңгейін ә, мынандай мысалмен салыстырады сіз лондоннан ә, нью йоркқа дейін ұшақпен ұшып келсеңіз ол ұшақпен ұшқаннан да адам радиация алады сол ұшақпен ұшып келсеңіз сондай деңгейде ғана радиация келеді дейді адам несіне сондықтан да салыстыра беріңіз жалпы біз өзі күнделікті қолымызда ұстап жүрген қалтамызға салып жүрген телефоннан да радиация аламыз ал мына атом электр станциясының қаупі осындай деңгейде ғана сондықтан да бұл өте экологиялық тұрғыдан ә, тиімді және мына ә, магатэ деген ұйым бар қазір біз атом электр станциясын саламыз десек те біздің осы салу процесін қауіпсіздігін барлығын қадағалайтын ұйым халықаралық ә, солар осы атом электр станциясына жасыл энергетика деген баға берген яғни жасыл бізде жасыл деп сол жаңағы біз ауа мен күннен алатын энергияны айтамыз ғой жасыл энергия деп бұны жасыл энергия деп осы атом электр станциясына осындай баға берген болатын яғни мұның өзі қауіпсіздік мәселесі қандай деңгейде екенін көрсетіп тұрса керек жалпы қазақстандағы энергетиканында мұнда қазір мәселе, оңтүстік өнерлерде иә энергия тапшылығы байқалады осы жаңа атом электростанциясы қандай рөл атқармақ оны салудың орнында қазіргі таңда таңдалған нұсқа бар ғой ең ә, біздегі ең өзекті мәселе атом электростанциясын салудағы ол біздің энергетикалық қауіпсіздігіміз ә, неге десеңіздер біз қазір ә, энергияның біраз бөлігін шетелден сатып алып жатырмыз біз солтүстік шет көршімізден аламыз оңтүстік қырғызстаннан сатып алады біз қазір өзімізде грэс бола тұра қуатты грэс бола тұра біз энергияны шетелден сатып алып жатырмыз ойлап көріңіздер былтыр қазақстан 100 миллиард теңгеге ресейден энергия сатып алды біз өзімізді энергиямен әлі күнге дейін қамтамасыз ете алмай отырмыз өкінішке қарай енді ол бір екіншіден біздің мына бастыздағы грэстің энергиясының біраз бөлігі оңтүстікке жеткізіледі ол оңтүстікке жеткенге дейін қарапайым тілмен айтқанда мынау сым желісімен жаңағы тоқтың желісімен келе жатқан кезде жолда энергия жоғалады ол бір екіншіден солтүстік өңірден оңтүстікке дейін энергия жеткенге дейін ол бәлен есеге қымбаттайды сондықтан да бізде қазір оңтүстік өңірге өзіне өз өзін қамтамасыз ете алатындай энергия көзі қажет атом электро станциясын сіздер білесіздер балқаш өңірінде үлкен деген елді мекен бар сол үлкен елді мекенде салуды жоспарлап отыр егер сол жерде халық ә, жаңағы атом электр станциясы болсын деп таңдау жасайтын болса және ол құрылысы салынатын болса яғни ол оңтүстік өңірді электр энергиясымен қамтамасыз ете алатындай деңгейге жетеді ал біздің грэстің электр энергиясы өзімізде қалады деген сөз сондықтан да бұл белгілі бір деңгейде біздің энергетикалық қауіпсіздігімізге өте ә, орасан зор ә, пайда әкелетін жобалардың жалпы біздегі мәлімет бойынша да осы үлкен ауылындағы тұрғындар бірнеше жылдар бойы осы атом электростанциясының құрылысын жалпы күтіп отыр деп айтылған еді бұл ретте ә, атом электростанциясының құрылысы болған жағдайда бұл өз кезегінде жаңа жұмыс орындарының құрылуына да әкеп соғады яғни әлеуметтік те маңызы бар ыыы ә, осы ретте мемлекет басшысы да келесі жылды жұмысшы маман иелерінің жылы деп жариялаған болатын бұл ретте ә, жалпы өз ойыңызбен бөлісе кетсеңіз ә, электр қуатынан бөлек тағы да атом электр станциясының құрылысы біздің елге қандай әсері болмақы ә, жаңағы экономикалық энергетикалық қауіпсіздік мәселесін алып тастаған кезде өзіңіз айтпақшы әлеуметтік тұрғыдан да өте зор пайда үлкен елді мекеннің тұрғындарының күтетіндей де жөні бар өйткені атом электростанциясы құрылысының барысында да ол салынып болғаннан кейін де қаншама мыңдаған кадрды қажет ететін дүние енді мынаны түсініп алуымыз керек біз қазір референдум өткіздік келесі атом электростанция станциясы салына қалады деген әңгіме емес өйткені ә, мамандардың айтуынша кемінде 5 жыл оның жобалау жұмыстары жүргізіледі одан кейін тағы да бес ә, одан да көп жыл құрылыс жүргізілуі мүмкін жалпы 10-15 жылдың аралығы деп айтып жатыр енді сол аралықтың өзінде ә, жаңағы елді мекенге қаншама ә, экономикалық түсімдер болады қаншама халық жұмыспен қамтылады онымен қоса бізде қазір атом электр энергетикасы саласында ядролық білім саласында қаншама білім алып жатқан мамандар бар біздің мамандарымыздың көпшілігі қазір бізде атом электр станциясы болмағандықтан шетелге бар, жұмыс істеуге мәжбүр болып жатыр біз өз мамандарымызды өзімізге қайтарып өз игілігімізге жарататындай деңгейге жетеміз енді бізде де кадр мәселесі қазір халықтың көпшілігінің көкейіндегі дүние кадр тапшылығы болуы мүмкін бізде осы ядролық ғылым білім саласы еңбек етіп жатқан адам жоқ деп ойлап қалады бірақ ол ә, қате пікір бізде екі бірде ә, ядролық ғылыми институт бар біреуі курчатов қаласында курчатовта орналасқан шығыста біреуі алматыда Ө, сонда кәдімгі кәсіби білікті мамандар жұмыс істейді олардың бір қатары осы Ә, мынау ә, референдумға үгіт насихат аясында өткенде біздің өңірімізге де келіп кеткен болатын солармен жеке жүздесіп жеке тілдескен болатынбыз пікірін тыңдадық кәдімгі білікті мамандар халықаралық деңгейде сұранысқа ие мамандар біз енді осы атом электростанциясы станциясы салына ә, салынады деп халық егер ә, шешім қабылдайтын болса референдумда онда яғни осы ә, электростанциясына қажетті маман даярлау ісі ә, ә, жолға қойылады бізде білім жаңағы университеттердің базасында жаңа бағдарлама құрылады осы ядролық салаға қатысты білім алатын мамандарға гранттар көбейеді яғни біз өз мамандықтарымызды өзіміз қамтамасыз ететіндей деңгейге жетеміз білім саласында да ғылым саласында да әлеуметтік салада да серпіліс зор болады Енді ендігі жалпы осы алтыншы қазанда өтетін жалпы республикалық референдумға тоқтала кетсек өзіңіз білесіз бізде павлодар облысында қазір арнайы қол орталығы жұмыс істейді онда әр адам өзінің ә, сайлау учаскесі жайлы ақпаратты ала алады бұл ретте осы референдумның маңыздылығына тоқтала кетсеңіз енді қандай деңгейдегі сайлау болмасын ол еліміз үшін маңызды деп есептеймін тіпті ауыл аудан әкімдерінің сайлауының өзі еліміз үшін маңызды дүние оны халық жақсы жіті түсініп та қалды өйткені біз соңғы бірнеше жылдың ішінде үлкен маңызды саяси науқандардан өттік өздеріңіздің естеріңізде біз конституцияға қатысты өзгерістер енгізу бойынша үлкен референдумды өткердік біз президент сайлауын өткердік біз мына мәжіліс депутаттарының сайлауын өткердік күні кеше ә, ауыл аудан әкімдерінің сайлауы болып жатыр сондықтан да халыққа бұл таңсық дүние емес ә, онымен қоса халық сайлаудың маңыздылығын мән маңызын да түсініп қалды ә, біз еліміз үшін еліміздің болашағына қажетті дүниеде ешқашан қалыс қалмауымыз керек ешқайсымыз кәмелеттік жасқа толдың ба дауыс беру құқығың бар ма міндетті түрде сайлау учаскесіне барып дауыс беру аса маңызды біз өзімізді осы саяси тұрғыдан ә, осы тұрғыдан шыңдауға ә, бет бұруымыз қажет өйткені елдің болашағына қатысты дүниеде сен үшін ешкім шешім қабылдамайды тұрғындар соны жете түсіну керек әсіресе жастар қауымы түсіну керек өзің барып таңдау жаса өзің азаматтық құқығыңды орында және еліңнің болашағына деген сенде бейжай қарамайтыныңды дәлелде ол үшін әрбір саяси оқиғадан әрбір елдегі қоғамдық маңызды оқиғадан ешбір азамат қалыс қалмауы тиіс иә құрметті көрермендердің де есіне салып өтеміз бізде атом электро станциясының құрылысы бойынша жауіп республикалық референдум алтыншы қазанда өтеді бүгін студиямызға арнайы келіп біздің сауалдарымызға жауап бергеніңіз үшін сізге алғысымызды білдіреміз алдағы уақытта жұмыстарыңызға тек қана сәттілік тілейміз рахмет сау болыңыз сау болыңыздар қымбатты телекөрермен айтар ұсыныстарыңыз бен пікірлеріңіз бар болса редакцияға хабарласуды ұмытпаңыз телефон номері елу бес жетпіс алты қырық дәл қазір назарларыңызға орыс тіліндегі жаңалықтарды ұсынамыз аман сау болыңыздар